Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Бүгін мен Семей геологиялық барлау колледжінің 3-ші курс ИК-10 тобының студенті Шарипова Айым 9 мамыр ұлы жеңіс күніне 75 жыл толуына орай біз атамыз үшін мақтанамыз атты мерейлі акциясын қолдай отырып, әкемнің атасы Шарипов Қапан Бақтыбайұлы туралы айтып беремін. Шарипов Қапан Бақтыбайұлы 1916 жылы 12 қаңтарда Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданы Рудник Балажал ауылында дүниеге келген. Ол кісі жастайынан еңбекке ерте араласқан. Сол еңбектің арқасында өзінің қайсарлығы мен ержүректігімен майданда өзін жақсы көрсете білген. Шарипов Қапан Бақтыбайұлы 1942 жылы қаңтар айында 25 жасында болғанда отан қорғауға аттанды. Ол кісі Новосибирск қаласында әскери дайындықтан өтіп, нөмірі 84-ші атқыштар дивизиясында барлаушы болды. Мәскеуді, Украинаны, Белоруссияны, Польшаны азат етіп, 1944 жылы наурыз айында ауыр жарақаттанып еліне қайтты. Соғыстан қайтып келгеннен кейін Бөкей кентінде шахтер маманы болып жұмыс істеді. Ол кісінің Қызыл жұлдыз ордері, Мәскеуді қорғағаны үшін медаль, Сталиннің марапаттаулары мен ордерлері бар. 1992 жылы сәуір айында 76 жасына келгенде дүниеден өткен. Барша халық жеңіс күнін тойлайды, жас сәбилер думандатып ойнайды, ардагерлер көздеріне жас алып, ұрпақтардың амандығын ойлайды. Жеңіс үшін үлес қосқан батырларымыздың атағы асқақ, еліміздің туы биік бола берсін деп тілеймін.